Армысыздар, құрметті ағайын, эфирде жаңару мен жаңару жолы бағдарламасы, студияда журналист Сайра Қажы Оспанқызы. Біздің бүгінгі хабарымыз Абай облысында пайдаланылмаған жерлерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша атқарылып жатқан жұмыстардың барысына арналады. Бүгінгі студиямыздың қонағы Абай облысы жер ресурстарын басқару департаменті бастығының орынбасары Ринат Имеров. Қайырлы күн. Ринат Серікбол, студиямызға қош келдіңіз. Мына мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес пайдаланылмайтын немесе Қазақстан Республикасының заңнамасын бұза отырып пайдаланатын жерлерді анықтау және оны мемлекеттің меншігіне қайтару бойынша қандай жұмыстар жүріп жатыр? Бүгінде бұл мәселе толық шешімін тапты ма? Қайырлы күн. Енді былтыр өздеріңізге белгілі мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес республика бойынша 5 миллион гектар жерді қайтару жоспарланған болатын. Соның ішінде Абай облысына белгіленген жоспар бойынша 250 мың бекітілген болатын. Былтыр енді біздің департаментпен атқарылған жұмыстардың арқасында жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп атқарылған. Соның нәтижесінде былтыр жоспар толықтай орындалып 255 мың гектар жер мемлекетке қайтарылған болатын. Осылайша және жоспар 102% орындалды. Енді биылғы жылға келетін болсақ, биыл республика бойынша 2 миллион гектар жер мемлекетке қайтару жоспарланса, соның ішінде Абай облысы бойынша 110 мың гектарды қайтару жоспарланып отыр. Енді бүгінгі күні де бұл бағытта жұмыстар атқарылуда. Жергілікті атқарушы органдарменен бүгінгі күні енді бұл жоспардың аудандар кескінде жоспар бекітілген. Бүгінгі күні енді осы қаңтар-мамыр айына қоса есептеген кезде жоспар бойынша 24 мың 500 гектар жер қайтару керек болсақ, бүгінгі күні 20 мың гектар жер қайтарылып 46%-ға орындалып отыр. Сондықтан биыл енді жылдың аяғына дейін бұл жоспарға жетеміз деген ойдамыз. Жаңағы 50 гектар жерге қайтарылды дедіңіз, олар қандай жерлер? Бұлдар ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлер. Бұл енді көбінесе бізде міне жоспар бекітілді ғой аудандар көлемінде. Бүгінгі күні жоспарды толығымен мысалы Ақсубат ауданы орындап отыр. Сондықтан Аягөз аудандары орындап келе жатыр. Сондықтан енді ойлаймыз жылдың аяғына шейін тапсырмасын, мемлекет басшысының тапсырмасын толықтай орындаймыз деп. Енді Ринат Серікболұлы, мынау игерілмей жатқан жерлерді қайтарып алу жөнінде осы мемлекет тапсырмасы, басшысы тапсырма бергеннен кейін әрбір өңірде комиссия құру туралы тапсырма берілген болатын. Енді біздің өңірде де құрылған шығар, олардың жұмысы туралы не айтасыз? Енді дұрыс айтасыз, жәнегі мемлекеттің тапсырмасына сәйкес республикалық комиссия құрылған. Соның жәнегі осыған ұқсас облыстық және аудандық комиссиялар бар. Аудандық комиссиялар мысалы олар өз тараптарынан және мына пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді анықтау бойынша жұмыстар атқарады. Содан кейін және жергілікті атқарушы орган жер қатынастары бөлімдерімен осындай пайдаланылмайтын жерлерді біздің департаментке жолдайды. Және мал басы жоқ, егін екпейтін деген сияқты. Біздің департамент енді өз кезегінде және белгіленген құзыретіне сәйкес тексеріс жұмыстарын жүргізіп тиісті шаралар қабылдайды. Енді облыстық комиссияда жұмыс атқарып жатыр бұл уақытта және ұйымдастырушылық деген сияқты. Енді комиссия мысалы үшін орталықтан барып жұмыс жасайтын шығар, бірақ енді жергілікті жердегі халық жағдайды жақсы біледі ғой. Осы орайда мынау жер мәселесінде халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы қалай орындалуда? Мысалы үшін сіздерге пайдаланылмай жатқан жерлерді тауып беруде тұрғындардың жалпы халықтың көмегі бар ма? Негізі қалай ескеріледі жұрттың өтініші? Негізі мысалы жер кодексіне сәйкес бірінші кезекте жергілікті жер қатынастар бөлімдерінің құзыреті бар, тікелей міндеттері деп айтсақ та болады. Олар және осындай пайдаланылмайтын немесе жер заңнамасын бұза отырып пайдаланып отырған жерлерді анықтау, олар бойынша жәнегі тиісті шара қабылдау үшін бізге жолдау, олардың тікелей міндеті. Онымен қоса жәнегі өзіңіз айтып отырғандай жергілікті халықтан да өтініш арыздар түсіп жатады. Мысалы ауыл тұрғындары көріп отырады, мысалы мына жерде мынандай жер бос тұр екен, және иесі көшіп кеткен немесе жерін пайдаланбайды. Сондықтан және тиісті шара қолданысаңыздар, сол жер мемлекет қайтса біз сол жерді және конкурс арқылы алсақ деген сияқты өтініштер білдіріп жатады.
Енді ауыл тұрғындары демекші, жалпы мынау әкімдердің кездесуінде байқалатын бір нәрсе, ауыл тұрғындары әсіресе жаз кезінде мынау шабындық жерлердің аздығына қатты наразылықтарын білдіріп жатады. Өйткені ауылдың айналасында мысалы үшін кейбір мысалы үшін мақаншы, үржар, бесқарағай, бородулиха секілді егіні бар, бақшасы бар жерлерде ауылдың іргесіне дейін жаңағыдай шаруашылықтар егінін жаңағы бақшасын салып тастайды ғой. Мысалы үшін біреудің бұзауы шығып кетеді, біреудің сиыры шығып кетеді дегендей. Сондықтан жаңа ауылдың айналасындағы бос жерлердің диаметрін ұлғайту, тіпті 30 километрге дейін ұлғайту туралы ұсыныстар болған. Бүгінде ол қалай шешім тауып жатыр? Енді бұл бағытта біз өзі облыс бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізген кезде және аудандарға барған кезде де көтеріп отырамыз. Және жергілікті атқарушы орган және жергілікті елді мекендер шекарасын бекіту керек. Және одан кейін мына ауылдағы малдардың енді санына байланысты мысалы аудан әкімдіктерінің және жергілікті атқарушы органдарының жалпы құзыреті бар. Мысалы жайылымдар туралы заң бекітілді ғой, соған сәйкес және қалай айтсақ болады, және жергілікті атқарушы органдар және мемлекет мұқтажы үшін және де мысалы ауылдың іргесіндегі жерлер енді қажет болып жатса халықтың мұқтажы үшін, онда мемлекет мұқтажы үшін және Қазақстан Республикасының жер кодексі 84-ші бабында көрсетілген тәртіпте мемлекет мұқтажын алып қоя алады. Яғни тұрғындардың арыз талаптарын орындаудың мүмкіндіктері, заңды мүмкіндіктері бар. Мұқтажын қанағаттандыру мақсатында және де жұмыстар атқаруға болады. Ол үшін және де елді мекен шекарасын бекіту керек. Сол және шекараға түсіп тұрған жерлер болатын болса және алып қою керек мемлекет мұқтажы үшін. Кезінен жекешелендірудің олқылықтары бертінде шығып жатыр ғой. Кейбір азаматтар мысалы үшін жерді көптеп алып алып, енді бүгінде латифундистер деп те айтып жатыр, оны пайдаланбай қояды, аттарына тіркеп қояды, бір бес жылдан кейін баласының артына, оның кейін келінінің атына дегенде, бірақ ұзақ жылдар әулет сол жерді алып пайдаланбай жатады. Бұндай жағдайда мысалы үшін қандай шара қолданасыздар? Ондай жағдайлар болды ма? Енді жалпы ондай жағдайлар бар, біздің облыста да бар деп айтуға болады. Себебі және ондай жағдайлар кездесіп отырады. Біз енді оларға және жергілікті атқарушы органдардың құзыреті бар дедік қой, және жер қатынастар бөлімі, олар және өздері тиісті деңгейде мысалы ана ауыл шаруашылық жануарларын бірдейлендіру базасы ИСЖ база деп айтады ғой, содан қарап мысалы қанша жері бар, қанша жайылымдық жері бар, қолындағы малы жүктемеге сәйкес оған сәйкес келе ме, және биыл мысалы заңға өзгеріс енгізіп былтыр 20% болса жүктеме нормасы, биыл 50%-ға көтеріліп отыр. Егер осы жүктемеге сәйкес келмеген жағдайда онда жәнегі тиісті актын толтырып біздің департаментке жолдайды, біздің департамент тарапынан жәнегі жер пайдаланушыға қатысты тексеріс тағайындалады. Одан кейін жәнегі тексерістің қорытындысы бойынша заңбұзушылық анықталса жәнегі әкімшілік жауапкершілік көзделген, одан бөлек нұсқама береміз бір жыл ішінде пайдалану қажеттігі туралы. Егер бір жылдың ішінде пайдаланбаса, бір жыл өткеннен кейін біз сотқа беру арқылы жерді мәжбүрлеп алып қоямыз. Тағы бір нәрсе, енді ауылдағы ағайын тым қарапайым ғой, кейде көршісі көшіп кетеді, ол үйді ұзақ уақыт ешкім алмайды, бұзылып жатады, сол бір бос жатқан аумақтарды өздеріне қосып алып мал жайылымына болмаса бақшаға деп пайдалана береді. Осы орайда айтайын дегенім, жалпы мынау мемлекеттік жер кадастрын жүргізуді ұйымдастырудың барысына тоқталсаңыз, ауылдық әкімдіктер бұндай нәрсеге қаншалықты жауапкершілікпен қарайды? Жердің құжаты болу, оның иесінің жаңағы ресми танылуы деген секілді дүниелер өз деңгейінде ме? Енді тәжірибеде кездесіп жатады, және ауылдан көшіп кетіп жатады, үйлерін бұзып алып кетіп жатады, және бірақ құжаттарының күшін жоймай деген сияқты. Және бірақ мен айтайын дегенім, және мемлекеттік меншігіндегі жерді заңсыз пайдалануға болмайды. Өйткені жерге тиісті құжат болу, құқық белгілейтін құжаттар болмаса, және де бізге құжаттар келіп түскен жағдайда біз және тиісті әкімшілік шара қолданып және сотқа беру арқылы ол жерді босатқызуды және тәртібі қарастырған заң бойынша. Мынау енді жалпы жер бойынша мониторинг жүргізіп отырамыз дедіңіздер ғой, жалпы республика, облыс, аудан дейміз, соларда жердің жаңағы картасын жасау, иесіне қарай соны цифрландыру,
мисал үшін мен бір жерден жер алым кесе, оның есі бар ма, жоқ па, болмаса, оның есі кім екендігін жаңағы интернет арқылы, цифрландыру жүйесі арқылы көре алам ба? Сондай мүмкіндіктерді қарастырдыңыздар ма? Дұрыс айтасыз, және мені айтып отырмыз ғой, мемлекет меншігіне қайтарылып жатыр жерлер. Бұл жерлердің бәрі, және жер карта кезет деген сайт ашылып, және осы қайтарылған жерлердің бәрі сол картада көрінеді, ашықтығын қамтамасыз етілген. Кез келген адам сол картаға кіріп, қандай жер қайтарылды, қандай жер жәнегіндей бос екенін көре алады. Кімнің жері болған кадастр номерлар арқылы жәнегіндей қайтарылған жерлердің бәрі, немесе заңсыз берілген жерлердің бәрі сол және картаға енгізіліп отырады. Бұдан бөлек және енді тағы да бір айта кететін жағдай, цифрландыруға тоқтап отырмыз ғой. Бұл жерде және былтырдан бері ЕГКН деп айтамыз ғой, және жылжымайтын мүлікті мемлекеттік кадастр дейді. Енгізілген болатын, қазіргі таңда ол жұмыс атқарылып жатыр, бұл және ақпараттық жүйеде. Бұл енді бұрынғы жер кадастры деген болған, одан кейін және құқықтық кадастр деген болатын, және біреу жерге, біреу мүліктікі деген сияқты. Қазір сол екі жүйе бірігіп, қазір ЕГКН деп аталады. Осы бағытта жәнегіндей осы жүйе қазір іске қосылып, жұмыстар атқарылуда. Соның тағы бір мәселе жерді пайдалану мақсат туралы. Мысал үшін жаңағы біреулер жаңағы егін егемін деп алған жерін келесі жылында бақша егуі мүмкін, болмаса оны жаңағы шабындық қып жіберуі мүмкін. Мысал үшін жерді мақсатты түрде пайдалану және оны тіркеу қаншалықты маңызды? Заң бойынша, негізі жер заңнамасы бойынша жерді қандай мақсатқа алынды, сондай мақсатта пайдалану қажет. Мысалы жайылымдық жерді алып алып, және жыртып тастауға, немесе егіндік жерді алып алып, жәнегіндей пайдаланбай қойған деген, ол енді жәнегі айтып өткендей, ол біздің тарапымыздан және шара қолдануға әкеп соғады, егер жәнегіндей бізге сондай құжаттар келіп түскен жағдайда. Мысалы ол жерді тиімсіз пайдалану деп аталады, немесе жер заңнамасын бұза отырып пайдалану деп есептеледі. Сондықтан бұл бойынша да Қазақстан Республикасының жер кодексінің 93-ші бабында жәнегіндей жауапкершілік көзделген, және алып қоюға да болады бұндай жағдайларда. Тағы бір нәрсе, өзіңіз білесіз, енді мал шаруашылығымен айналысатын адамдар қыс-қыстауда жайлауға баратын. Кеңес үкімет кезінде ол жалпыға таралған жаңағы бір дәстүрлі дүние болатын. Қазір ондай жұмыстар жоқ, бірақ жайлаулар бос жатыр. Соны мысал үшін уақытша тіркелмей бір сәтке бір маусымда пайдалануға бола ма? Онда жаңа тіркелудің қажеттігі бар ма? Және айтып өттік қой, жайылымдар туралы заң қабылданды ғой. Және бұл жерде биыл сол заңға және толықтырулар енгізілген болатын. Бұл жерде жәнегі заңда көпшілік пайдаланылатын жайылымдар деген ұғым пайдалы болды. Бұл ұғымға сәйкес бұл елді мекендерге де салмағында орналасқан мемлекеттік меншіктегі ауладағы ауыл шаруашылығы жануарларын аналық мал басын бағуға арналған жерлер. Демек жәнегі бұл түсінікте жәнегі аналық мал бастары сол жәнегі ауылда қалу керек те, қалған малдардың бәрін және шалғайдағы жайылымдарға апару қажет. Бұл бағытта мен ойлаймын, және жергілікті әкімдер бұл жұмысты ұйымдастыру керек, және кезек сияқты мекенелі, жәнегіндей бір бақташы мекен, және сезонный пастбище деп айтады ғой, және маусымдық жайылымдықтарға. Сондықтан жәнегі осы заңның сақталуын бірінші кезекте сол және жергілікті жерде қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Жаз маусымының кезінде ауылдағы тұрғындар бірлесіп малдарын жайылымдыққа шығарады. Қойды жеке, сиырды жеке, жылқыны жеке дегендей. Осы жайылымдықтардың жауапкершілігі кімнің мойнында? Бұл жерде енді жәнегі айтып өткендей, енді мына жайылымдар туралы заңға келетін болсақ, және айтып өткендей бұл жерде аналық малдар ғана қалу керек те, және ауылдың және мұқтажын қанағаттандыруға және жайылымдық жоспар бекітілді ғой, соған сәйкес және жайылу керек. Ал жәнегіндей басқа малдардың бәрі айтып өткендей және шалғайға немесе маусымдық жайылымға әкелу. Мынау жерге орналастыру жұмыстарын орындаудың тәртібі мен технологиясында өзгерістер бар ма? Негізгі жаңағы қағидалары қандай? Енді бұның қағидалары және орталық уәкілетті органмен және жүргізу тәртібінің бәрі бекітілген. Бұл жерде және енді мысалы конкурсқа шығарылатын жер учаскелері, мысалы өтінім келіп түскен жағдайда, мысалы кез келген шаруа қожалық мысалы жер алуға ниет білдіреді ғой, жергілікті атқарушы органға және өтініш арыз береді, және оған мемлекеттік және әкімшілік және бас тартады да, және бұл жер конкурспен берілуге жатады деп. Содан кейін және 90 күн ішінде бұл жерді конкурсқа шығарылу керек. Осы кезде жәнегі бұл жәнегі жерге орналастыру жобаларының бәрі мемлекеттің есебінен де дайындалып, ол жер учаскесі конкурсқа дайындалып, одан кейін конкурс арқылы берілу керек.
Енді мынау жердің құнары дейміз, су ресурстары, суару жүйесі, жолдар, мысалы үшін биыл жаңағы тасқын су көбейіп, қарғын су көбейіп, көп жерді су алып кетіп, сонда бір жауапкерші, сол жерлердің иесі жоқ па, сол жерлердің мысалы үшін жауапкерші кімнің мойнында деген секілді сауалдар болды. Мысалы үшін біздің де кейбір өңірлерде осындай бір қарғын судан жапа шеккен жағдайларымыз болды. Мысалы үшін осыған қатысты не айтар едіңіз? Бұл енді табиғи апат қой, енді сондықтан бұл жерде айтайын деген. Мысал үшін Бәленбайдың жерінде мүмкін канал болған кезінде, ол жер жекешелендіріп алды. Енді кез келген енді табиғи апат болғаннан кейін бұндай жөніндегі шығындардың бәрі енді мемлекеттің есебінен және өтелетін шығар деп есептейміз. Себебі енді ол енді және жер пайдаланушының кесірінен болған нәрсе емес қой. Сондықтан енді мемлекет тарапынан қандай да бірнеке көмектер болатын шығар деп ойлаймыз. Егер апат болған жерде жаңағы бөгеттер, платина дейміз ғой, сондай дүниелер болған болса, оның жауапкершілігі ол енді солардың жәндегі ана балансы жерлетіл дейді ғой жәндегі. Соған қарай. Соған қарай шығар енді. Енді жәндегі табиғи апат болғаннан кейін мүмкін енді жақтарын енді. Біраз уақыт жер мәселесін тексеруге үкімет мораторий жариялаған болатын. Былтыр бұл тоқтады. Енді мораторий тоқтағанмен пайдаланылмайтын жерлерді анықтау бойынша жұмыстар тоқтамаған шығар. Сіздің енді мекеменің алдағы уақыттағы жұмыс жоспары қалай? Біз енді жаңа сіз айтып жатсыз әңгімеміздің басында осыншама жоспарымыз бар деп, бұл жоспар қайдан шыққан? Бұл енді мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жәнегі бекітіліп отырған жоспарлар ғой. Бірақ дегенмен де ол енді тапсырмаға қарамастан да бұл енді біздің мемлекеттік мекеменің тікелей енді функционалдық міндеттерінің бірі деп айтуға болады. Және жердің заңға сәйкес пайдаланылуы немесе пайдаланылмауы және жүзеге асырылуына тексерістер жүргізу. Сондықтан енді біз енді бұл бағытта жұмысты атқара береміз ары қарата. Бізде тексеру тек қана ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерде ғана емес, бұдан бөлек және қаланың іштерінде елді мекендерде жәнегі заң бұзушылықтар орын алып жатады, жәнегі жер заңнамасының бұзушылықтар, жәнегі мемлекеттік меншіктегі жерді заңсыз иемдену немесе жерді мақсатсыз пайдалану деген сияқты. Сондықтан біз енді өзіміздің бағытымызда жұмысымызды атқара береміз. Болды осы. Мынау енді Абай болсын қай өңірінде, қай ауданда деп алайықшы, жаңағы жерге жерді мақсатсыз пайдалану фактілері жиі кездеседі. Қай өңірде мысалы үшін жерді көп қайтарып алдыңыздар? Қай өңірде жерге деген жауапкершілік жоғары? Бізде енді қазір басты басымдылық ауыл шаруашылық мақсатына беріліп отырғаннан кейін енді ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлер біздің жәнегі бүкіл елді мекендерде, бүкіл ауылдарда бар. Сондықтан қазір енді бізде ең көп қайтарып отырған бізде жоспарға сәйкес жәнегі Ақсуат ауданында атап өттім ғой және сөзіміздің басында. Одан кейін жәнегі Айкөз, Жар аудандарында қайтарылып жатыр. Енді кішкене бізде жаңадан құрылып жатқан жәнегі Мақаншы ауданы бар. Одан кейін жәнегі жаңа семей ауданы бар. Бұл жерлерде әлі мемлекеттік мекемелердің толық қалыптаспауына байланысты және жер қатынастары бөлімдері әлі толық қалыптаспауына байланысты бұл жәнегі аудандарда кішкене бұл жұмыстар тоқтап тұр. Енді әзірше мына қазір жер қатынастары бөлімі әкімдіктер құрылғаннан кейін бұл бағытта да жұмыстар атқарылады деп есептейміз. Енді мысалы үшін біз шабындық жерлер туралы көбірек айтып кеттік. Жалпы мысалы үшін Алакөл көлінің жағасындағы демалысқа арналған жерлерде көптеген енді жаз кезінде байқайсыз демалыс үйлер көптеп жыл сайын көптеп салынып жатыр. Бірақ сол жерлерде мысалы үшін санитарлық тазалық дейміз, тағы да бір экологияға зияны келетін дүниелер де орын алып жатады. Енді кәсіпкерліктеге де біраз уақыт мораторий болды, қазір алынды. Осы жерлердің жаңағы бүлінбеуін, қоршаған ортаға зиянын одан әрі келтірмеуін мысалы үшін қалай бақыланады? Енді біз енді өз тарапымыздан және жер заңнамасы бойынша жәнегіндей бізге жәнегіндей өтініш арыздар Үржар ауданы болды, қазір енді Мақаншы ауданына қарайды. Және Алакөл енді жеке айта кететін болсақ, Алакөл бойынша да бізде құжаттар былтырда түскен болатын. Былтырда жәнегіндей жәнегі құрылыстар салуға және демалыс үйлерін салуға жер алып алайда пайдаланбаған немесе жер алып мақсатсыз пайдаланып отырған деген сияқты құжаттар бізге түскен болатын. Тексерістер жүргізіп біз бір жылға нұсқамалар бергенбіз. Биыл енді бір екі учаскелер бойынша уже соттарға да уже талап арыздар беріліп басталды. Бұл бағытта енді облыс әкімдігінің деңгейінде де қазір бір жұмыс тобы бар.
олар жәнегі мониторинг жүргізіп отырады, жәнегі ведомстволар алып, әрбір сала, мысалы, жәнегі сес деген сияқты, жер қатынастары, ГАСК деген мекемелер сияқты, мысалы, және бақылаушы органдар өз тараптарынан осы бағытта жұмыстарды, сол жәнегі жол картасына сәйкес жұмыстар атқаруда. Енді ауылдағы ағайын кейде былай қарасақ, қаладағы қала тұрғындарына қарағанда жер мәселесінде сауаттырақ па деп те ойлаймыз, өйткені олар біледі, қанша гектар жер алатынын, қанша гектар шабындыққа пайдаланатынын, қанша гектарға бақша салуға болады, барлығы мысалы үшін кесіп пішіп қойылған. Ал қала тұрғындары мысалы үшін бір кезінде дачалық саяжайлық участоктар берілетін, қазір енді оның барлығы саяжайдың өзі қаланың аумағына кіріп кетті. Қазіргі жағдайда қала тұрғындарына қанша гектар дейміз ба жерді мысалы үшін тегін алуға болады, ол үшін не істеу керек? Енді өзі жер кодексінің 50-50 бабында жәнегі жер беру нормалар қарастырылған. Мысалы тұрғын үй құрылысы үшін жәнегінде 10 сотық болса, жәнегі тегін ба? Тегін, иә, тегін. Жәнегі ауылдық елді мекендерде және өзіндік қосалқы шаруашылығын жүргізу үшін 25 сотқаға дейін жәнегі положено деп айтады ғой. Енді бұған жәнегі жерді алу үшін жәнегі кезекте тұру керек. Жеке тұрғын үй жер учаскесін алу үшін ол кезекте тұру керек. Кезек арқылы беріледі жәнегі қаланың, мысалы айтқан кезде, кейін планы, сонымен жәнегі егжей тегжейлі жоспар дейді ғой, план ПДП, соған сәйкес және кезекте тұрған адамдар сол кезегімен алынады. Бірақ ол жерде бір айта кететін мәселе, жәнегі ең алғашында 3 жылға жалға беріледі жер учаскесін, жерін жәнегі құрылыс салып, жәнегі қабылданмайынша жалға беріледі, одан кейін жәнегі құрылыс салып біткеннен кейін жеке меншікке аударады тегін. Бір азаматқа бір рет тегін беріледі ғой 10 сотық жер. Жеке тұрғын үй құрылысы үшін. Бүгінгі таңда қаланың қай аумағынан жер беріліп жатыр, қай аумағына мысалы үшін үміттенуге болады? Содан кейін қалада пәтері бар адамдар жер ала алады ма саяжай есебінде? Енді саяжайдың өзінің нормасы бөлек, саяжайдікі бөлек, және бағбандықтікі бөлек деген сияқты мысалы. Енді қалада байқап отырмыз, құрылыстар үстіне салынып жатыр. Жалпы қалада заңсыз жерді иелену фактілері бар ма? Қалада енді айта кететін болсақ, ондай фактілер көп. Ол жәнегі тек қана құрылысқа байланысты ғана емес, бұл жерде жәнегі дүңгіршектер қою деген сияқты, павильондар сияқты, жәнегіндей жаяу жүргіншілер жолына шығып кету деген секілді дүниелер. Ондай фактілер өте көп. Мемлекеттік меншігіндегі жерді жәнегі өз беттерімен иелену фактілері бұл жерде өте көп. Мысалы, кезінде жерді алып қысқа мерзімге, жәнегі оның мерзімі өтіп кеткеннен кейін жәнегі оны ұзартуға ұмытып кетіп жағдайлар болады, немесе жәнегі жергілікті атқарушының бас тартқан жағдайда соған қарамастан жәнегі ары қарата кәсіпкерлікпен айналысып жатқан фактілерде кездесіп жатады. Бұндай жағдайларда жәнегі бізге жер қатынастары бөлімдерінен, архитектура бөлімдерінен және өтініш арыздар түсіп жатады. Біз енді өз тарапымыздан жәнегі белгіленген тәртіпте тексеріс жұмыстарын жүргізіп, және әкімшілік шара қолданып отырып, одан кейін нұсқама бере отырып, және бұндай фактілерді жою туралы шаралар қабылдаудамыз. Одан бөлек жәнегі айта кететін жағдай, бізде өзіңіз байқайтын шығарсыз, мына Семей қаласында темір гараждар деген өте көп. Олардың да жәнегі көбінесе заңсыз тұрғандар, мемлекеттік меншікте тұрғандар. Енді ол кезінде қалыптасып кеткен, енді бүкіл қала бойынша өте көп. Сондықтан ол бойынша да қазір бізге құжаттар келіп түсіп жатыр. Гараждарды алып жатсыз. Темір гараждары бойынша да бізге қазір жер қатынастары бөлімдерінен жәнегі құжаттар түсіп жатыр, тиісті шара қолдану туралы. Себебі енді қазір абай облыс құрылғаннан бері енді қала ескіріп кетті ғой біраз. Сондықтан кішкене мына көркін келтіру мақсатында, өйткені орысша айтқан кезде хаотичное дейді ғой, сондайлар өте көп. Кейбір үйлердің алдында аулада жоқ, тек қана гараждар тұр. Гараждар қойып тастаған, жәнегі балалар ойнайтын жерлерде гараждар тұрады. Жәнегі әкімшілік тарапынан жәнегі абаттандыру жұмыстарын жүргізейін десе, жәнегідей балалардың ойнайтын алаңын жәнегі реконструкция жасап, жәнегі жаңадан салайын деген жағдайларда осындай гараждар тұрғанына байланысты жәнегі кішкене қиыншылықтар тудырады. Сондықтан жәнегі бізге жазады, біз жәнегі тиісті шара қолдап босатуға тырысамыз ондай жерлерді. Қаланың өз басында ұзақ жылдар мысалы үшін бір ғимарат салынып аяқталмаған құрылыстар бар түрлі себептермен. Енді сіз жаңа айтып жатсыз ғой, жер пайдалану жаңа 5-6 жылдың ішінде пайдаланбаса оның белгілі бір шаралары бар деп. Мысалы үшін океан аумағында мысалы үшін кезінде мектеп салынды да 30 жылдай болып қалды ау деймін, не біткен жоқ, не қойған жоқ, не басқа адамға берген жоқ. Болмаса қаланың мысалы үшін орталығында да сондай сақалды құрылыстарды көруге болады. Бұл енді жерді
тиімді пайдаланбаудың бір көріністері ғой. Иә, енді бұл жерді алып, енді мақсаты бойынша пайдаланбаудың көрінісі болып табылады. Бұл жағдайда жәнегіндей жергілікті атқарушы органдар бағана сөзіміздің басында айтып өткендей жәнегі құжаттар толтыру керек. Соның тиісті шара қабылдау үшін және тиісті мекемелерге жолдау қажет деп ойлаймын. Себебі мысалы енді құрылыс салдардың алдында да ол құрылыс салуға рұқсаттар алады ғой. Ол жәнегі жобалық сметалық құжаттарына сәйкес оның өзінің мерзімдері бар, салу мерзімі бар деген сияқты. Сол сияқты жердің де өзінің пайдалану мерзімдері бар, 3 жыл ішінде пайдаланбаса, мысалы мемлекеттік меншігіне сот арқылы біз алып қоямыз. Бір жыл тексеріс жүргізіп, бір жылға нұсқама беріп, одан кейін бір жылда ешқандай шара қабылданбаса, және де сот тәртібімен мемлекеттік меншігіне қайтарамыз ондай жерлерді. Биылғы көктемде енді тасқын суға байланысты көптеген проблемалар біздің кейбір мәселелерге жаңаша қарауымызды талап етіп отыр ғой. Соған орай айтайын дегенім, мына Ертістің аңғарында көктемде су көтерілген кезде саяжайдың аумағы, болмаса мынау шіркеу маңындағы аумақ қауіпті зонада екендігі анықталып жатады. Ондай жағдай мысалы үшін қазір елдің арасында Нахаловка деп айтып кеткен қаланың семейшілер поселкесінің жағалауында да, Бобровка жағында да байқалады. Мысалы үшін алдағы уақытта бұл мәселелер қалай шешімін табады? Осыған қатысты сіздің көзқарасыңыз қалай? Қызыл зонаға салынған үйлер қауіпті аумақ. Енді ойлаймын, әрбір енді мысалы су объектісінің өзінің жәнегі су қорғау аймағы, су қорғау белдеуі белгіленеді ғой. Енді бұл жердің қазіргі заң бойынша мысалы су қорғау аймағы менен және су қорғау белдеуі водохранная полоса, водохранная зона дейді ғой. Ол белгіленбеген жағдайда ол жерлерден жер беруге болмайды заң бойынша. Ал заңсыз алып үй салып алғандар не істейді? А енді мысалы өзі кейіннен заңдастырды ғой үкімет, оғанда су кодексі қабылданғанға дейін болған құрылыстардың бәрі оларға жәнегі бұл жәнегі норма жәнегі оларға таралмайды. Бұл жәнегі су кодексі қабылдағаннан кейін егер сондай берілген жағдайлар болғанда мысалы ана бассейновая инспекция деп айтады ғой, сол мекемелер тарапынан жәнегіндей ондай жерлерді босатқызу туралы және су қорғау аймағын босату туралы жәнегіндей тиісті шаралар қабылданып жатады. Енді біздің сізбен сұхбатымыз аяқталып қалды. Сөзіміздің соңында жалпы мынау жерді пайдалануға байланысты заңда қандай өзгерістер мен толықтырулар бар? Мысалы үшін тұрғындар нені білу керек? Енді биыл жер кодексіне және жайылымдар туралы заңға өзгерістер енді. Сонымен қатар енді биыл ауыл шаруашылық мақсатындағы жерді берудің қазіргі таңда мысалы конкурстық комиссия арқылы ол комиссия құру, ол комиссия мүшесінде және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері және қоғамдық белсенділер, қоғамдық және ұйымдардың қатысуымен және конкурстық құжаттаманы қарау арқылы мысалы балл қою арқылы жеңімпаз анықтап жатса, биыл енді және бұл рәсімді электронды форматқа ауыстыру жоспарланып отыр. Бұл енді айтайық дегеніміз жәнегі бұрын қазіргі аукцион мысалы электронды аукцион деп айтады ғой, сол сияқты және ауыл шаруашылық мақсатындағы жерді беру бұл да жәнегі электронды түрде өтеді. Бұл жәнегі мына дерекқорларын жәнегі интеграциялау арқылы мысалы ауыл шаруашылық жағынан бірдейлендіру базасы жәнегі жеке тұлғалардың базасы деген сияқты мына көліктердің тіркелуі сияқты соларды жәнегі дерекқорларды интеграция жасап сол арқылы жәнегі конкурстың бәрі жәнегі электронды форматта өтіп жәнегі сол арқылы жеңімпазды анықталатын сондай жәнегіндей рәсім қазір пысықталып жатыр. Бұл енді биыл Жетісу облысының аудандарының бірінде пилоттық жоба ретінде өтеді деп отыр. Енді ол сәтті өтетін болса одан республика бойынша енгізіледі деген сенімдеміз. Рахмет. Ринат Серікбол біздің студиямызға келіп мынау жерді пайдалану туралы ақпараттармен толықтырулармен өзгерістермен көрермендермен бөлісіп кең сұхбат бергеніңізге рахмет айтамын. Құрметті ағайын, біздің кезекті хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.